Бөгетті күрделі жөндеу бұрыннан ойластырылған, бірақ су тасқының салдарын жою аясында келісім жасалды. Өткен осы уақытқа дейін құрылысы шұғыл қалпына келтіруді қажет етті. Мамандардың айтуынша, су тасқыны кезінде құрылыс тұрақты тұрған. Алайда ол үлкен судың келесі дәл осында келуіне төтеп бере алмауы мүмкін. Мұндай жұмыс мамыр айының басында басталды. Осы мақсаттарға 250 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Полностью президент демонтаж. Шлюздерді су өткізгіш құбырларды толығымен бөлшектеу, сондай құбырларға дайындық жүргізіледі. Негізгі құйылады, құбырлар қойылады, материалдар толық сатып алынды. Сондай бөгет құрылымына 71% толтырылады. Біз оны уақытында аяқтауды жоспарлап отырмыз. Біздің мерзіміміз қыркүйек айына дейін, бірақ менің ойымша біздер тез аяқтаймыз. Мердігер әзірге ауа райынан басқа қиындықтар болмағанын айтты. Құрылыс барысы мұқият бақыланады. Өйткені су тасқыны мұндай объектілердің халықтың қауіпсіздігі мәселесіне қаншалықты маңызды екенін көрсетті. Тексерумен мұнда техникалық қадағалау өкілдері, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының мамандары келеді. Сондай-ақ зертхана, металл конструкторлар және тағы басқалары үнемі өлшеп отырады. Ал дайын бөгетті толықтыруға бассейндік инспекциясы тексереді. Әр бөгеттің әр гидротехникалық құрылымның өзіндік төлқұжаты бар, онда сипаттамалары жазылады. Биіктігі, ені, топырағы, сәйкесінше үстіңгі жағындағы не болу керек, тегіс жабынды, сәйкесінше шұңқырлар, ақаулар, жарықтар болмау керек. Біз бәрін көзбен егжей-тегжейлі тексереміз. Периметр бойынша біз мамандарды бірге жүреміз. Егер төлқұжат нормаларда қандай да бір ақаулар болса, онда біз барлық жүктемелерді төтеп беру үшін осы учаскелердің барлығын қалпына келтіріп отырамыз. Су тасқыны кезінде бөгет 3000-нан астам үйді су тасқынан құтқарды. Жобаға сәйкес күрделі жөндеуден кейін бөгет су деңгейінің 7 метрден асып көтерілуін ұстап тұрады. Сонымен қатар одан да көп су ағынына төтеп бере алады.